Алматыда вакцина салғызғандар саны 1 миллионға жуықтады. Осылайша екпе алу көрсеткіші бойынша қала көш басында. Соған қарамастан ұжымдық иммунитет әлі де 70%-ға жеткен жоқ. Сондықтан ел арасында түсіндіру жұмыстары кең ауқымда жүргізіліп жатыр. Мадина Оқас жалғастырады. Ұжымдық иммунитеттің деңгейін көтеру қалалық нөмір 10-шы емханада сәтті жүзеге асып жатыр. Мұнда екпе алуға жарамды 35 мыңға жуық адамның 83% вакцина салғызып үлгерген. Ал мекеме қызметкерлері өзге де қала тұрғындарын ынталандыру мақсатында 20 түрлі техникаға науқан жариялады. Ірілі ұсақты тұрмыстық заттар екпе алған азаматтардың арасында ойнатылмақ. Лотереяға тек қана 6-қыркүйектен бастап алған адамдар, яғни бірінші этапты алған адамдар ғана қатыса алады. 9-шы қазанға дейін. 9-шы қазан күні бізде ойын болады. Сол кезде ойынымызды анықтаймыз. Ресми ақпарға сүйенсек, бүгінде қала бойынша 923 мыңға жуық адам екпе алған. 60 жастан асқан қарт кісілердің саны 116 мыңды құрап отыр. Ал медициналық ұйымдар мен мәдениет спорт нысандарында 160 вакцина пункті жұмыс істейді. Өзіміздің, жақындарымыздың, айналамыздағы адамдардың қауіпсіздігі мен аурудың алдын алу үшін екпе алу маңызды. Міндетті түрде вакцина алу керек болды. Өйткені жағдай күннен күнге нашарлап, адамдар қайтыс болып жатты. Сондықтан мен екпенің бірінші компонентін алдым. Айта кету керек, соңғы тәулікте қаламызда коронавирустық инфекцияны жұқтырудың 651 жаңа жағдайы тіркеліп отыр. Оның 301-і симптомды. Ал инфекциялық стационарларда емделіп жатқан науқастардың саны 2738-ге жетті. Мадина Оқасханиқалуов, Алматы телеарнасы.